Assalamu alaikum ardakta gayn eferde suhbat bağdarlaması özlerinizben birge men Bahtiyar Hamid. 21 Akpan günü halkaralık küntüzbede ana tili günü bolup bekitilgen. Sonduktan biz de bugünkü xabarımızga til takırbın arka ötkende jön gördük. Jasıratını jok bastapkıda elimizde kazak tilinin koldanısı ayası tar bolganımen bugünde ol мемлекеттік тіл мәртебесіне көтеріліп келеді. Нәтижесінде төл тілімізді үйренуге тек қазақтар ғана емес, шетелдік азаматтар да құлшыныс танытып жүр. Солардың бірі Нидерланды мемлекетінің азаматы Натан Висер. Бүгін бізде қонақта. Натан, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Енді Натан, сізден сұрағым келіп отырғаны, осы Нидерланды мемлекетінен сонау алыста жатқан қазақ еліне сіз қалай келдіңіз? Содан бастасақ әңгімені. Мен осы Қазақстанға келгенде бірінші рет 2005 жыл шілден айында мен негізі екі адам тандым Алматыдан. Сосын ойлап қалдым, мен Голландияда жүремін, Қазақстан деген ел не екен? Себебі олар айтып шығарады, бірақ мен әлі байқамадым. И сол кезде мен жарайды барамын деген келіп, мен өзім апыршып кеттім негізі. Бізде негізі Голландияда білесіз, мына өте кішкентай ел. Кейін дала бізде жоқ екен. Әр жерде адам тұр, риғбаға тұр, бірақ Қазақстанда кейін дала, айдала деген маған өте қызық. Сосын оның байқағаннан кейін қатты ұнап қалдым. Әсіресе ең жақсы нәрсе маған адамдарды қатты ұнап қалдым. Ол қазақтар өте ашық, қонақ жайлымен қарсы алады. Мен сол кезде қазақтарды қатты ұнап қалдым. Жалпы сіздің Қазақстанға келудегі мақсатыңыз не? Сол негізі сол кезде келіп, қазақтармен сөйлесу кезінде олар айтатын, Атан, сен эрготерапевт деп оқуын бітіріп жатырсың, енді не істейсің? Сосын әлі негізі нақты жоспар жоқ. Бірақ олар маған көрсетті, мына осы жерде негізі әлі кемтір балаларға, адамдарға көмек көбірек болуға болады. Сосын мен ойлап, жарайды, мүмкін мен келемін деген бір жоба таптым. И соны жобаға негізі 2006 жылда көшіп келіп жұмыс істедім. Эрготерапевт деген енді былайша қарағанда дәрігер деп айтуға бола ма? Дәрігер бізде айтуға, мен негізі кішіні қарсымын, себебі мен шынымен медицинаға жақын. Медицинаға жақын, бірақ ондай нәрсе мен өзім, мысалы, істей алмаймын, және оқымаған нәрсе. Бізде негізі білеміз, мынау дәрігер мүмкін істейді, хирург, или бірдеңке мынау адамға денесіге, бірақ біз оның денесі неге қолданамыз. Сен енді істейіңдер. Мысалы, менде жұмыс істедім реабилитация ішінде. Адамдар мүмкін мынандай омыртқа кесіп кеткен. Сол кезде адамдар паралит болып қалады. Әрине ол адам сол медицина жағына көмек керек дәрігерінен. Бірақ сосын ол денесімен не істейді? Жүру алмайды енді. Ол колескамен жүру керек. Ол қалай жуыналады, киімдіреді, қалай жұмыс қабырады. Сонда адамдарға көмектесетін болып тұрсыз. Сол нәрсе, ол бесінші жұмысы. Түсінікті, жарайды, енді Натан, жұмысыңыз жайында кейін айта жатамыз. Бізді қызықтырып тұрғаны, мына сіздің қазақ тілін қалай осылай жетік меңгергеніңіз. Ол деген, жалпы қысқа айтуға ауылға бар. Мен өзім бірінші жоба, құдайға шүкір, ауылда тұрғанмын. Бір анаяқта бір өте жақсы отбасы таптым. Олармен үш жыл бойы мен олармен бірге өмір сүрдім. Оның қолынан арқылы мен тілді үйреніп алдым, бірақ қосымшада салт дәстүрі қазақтардың өмірін байқап үйреніп алдым екен. Сол арқылы негізі қазақша таза және дұрыс үйренуге болады. Тіл үйренгісі ауылға бар дейсіз ғой, демек. Иә, дұрыс, дұрыс. Түсінікті. Ол қай ауыл, құпия болмаса? Мен негізі өзім Көктал ауылы, Панфилов ауданы, Алматы облысында тұрдым үш жыл бойы. Және сізді ол жақтың тұрғындары жергілікті қалай қарсы алды? Ол мынау негізі ана жақта
Тұрған кезімде қызық болды негізі. Сол кезде жалпы қазақтың ауылы сізге қалай әсер етті? Қандай әсер алдыңыз ең алғашқы сәтінде? Ең алғашқы мысалы мынандай қызық әңгіме болды. Мен мысалы сол кезде түк түсінбедім әлі қазақша. И біз дастарханда отырған кезінде сол кезде менің қазақ әке-шешем отырды. Бірақ әлі әке-шешем деп айтпаймын, тек екі адам отырды. Үлкен кісілер ғой бірақ. Үлкен кісілер. И сосын әңгіме болып шықты. Мынаны, мынаны, мынаны. Сосын ол аға маған қарайды. А жарайды, бұл бірдеңе, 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 жақсы айтым, айтып қойдым. Сосын мен кішіне ыңғайсыз болып қалдым. Не айтты, жақсы ма, жаман ба? Сосын жарайды, Натан маған түсіндіріп берді, мына қасында аудырушы болды. Натан, сен осы жерде тұрып аласың. Рұқсат берді, тұруға. Рұқсат берді. Ну, сосын мен бір жылдан кейін, мен өзім қазақша түсіну кезінде, менің әке, Берек әке маған түсіндірді. Натан, мен сол кезде айтым, сен жақсы адамсың, сен ешкім, мысал, жамандылық бермейсің, ол бізге, бізге ештеңке, біз қарсы емес, біз келін бер, үйден ашық дей, деген айтым. И сол кезде мен өте қайтадан өте қуанышым алдым. Ну, осы ада, осы отбасы, мысал, ол маған неше түрлі көмек берді екен. Ал осы қазақ тілін үйрену сізге қиынға түскен жоқ па? Әрине қиын алдым. Бірінші жыл әсіресе, бірінші жыл. Себебі түк түсінбейсің, сол кезде мысалы бір кішкентай бала келе жатыр, не көшеде. Ауылдың баласы. Ауылдың баласы. Мен тура мынау Абай мектебінің артында біздің үйіміз екен. Сол күнде-күнде көп балалар келе жатыр. Олардың әрине олар тез біледі. Ол жерде бір шетелдік бір Натан деген қысы бар екен. Ол қазақша сізді көруге келеді, деді. Натан. Сосын бірдеңке айтады сол бала. Түсінбеймін. Әрине мен тұрсам оны түсінуге. Бірақ оны әлі түсінбеу кезінде маған өте ыңғайсыз. Себебі 3-4 жастағы балалар мен жауап бере алмаймын. Мен өзім үлкенмін. Әрине неге ми істейді. Мен негізі негізі мысалы басқа тілмен айтса әрине ол жауап беріп аламын, бірақ мен сол кезде кішкене мылқау сияқты дым ести алмаймын. Сол кезде өте қиын негізі. Ал енді сол жергілікті тұрғындармен қанша уақыттан кейін сіз жаңағы ұғынысып түсінесе алдыңыз? Былай негізі бір жыл өтті. Бір жыл, иә? Иә, бір жыл ішінде ақырындап неге үрініп алдым. Бірақ тек 2,5-3 жылдан кейін маған кез келген мысалы тақырып, кез келген адамдар көшеде кетіп бара жатқан кезінде соңынан түсініп алдым. Ол өте қиын негізі. Жаңағы ауылды өткізген 3 жыл ішінде сіз осы жаңағы адам емдеумен айналыстыңыз ба сонда? Әрине, мен ана жақта сол жобамен бардым. И сол жерде мен балалармен жұмыс істедім негізі. Ал Астанаға келу тарихыңызды айтып берсеңіз. Астана тар қайтамын андай ауылдың жобалар жоба негізі тоқтап қалды сол кезде. Сосын мен көшіп ол жерде Астанада мынандай қайырымдылық жұмысы таптым. Олар мені шақырды, олармен 3 жыл бойы бірге жұмыс істедік. Қайта негізі яқта біз ауру балаларға көмектестік, және қосымшада олар өте көп аутизм ауыратын балалармен жұмыс істедім. И мен олардағы көмек бердім. Енді Натан сол қазақтың жаңа түкпірде жатқан, алыста жатқан ауылынан мынадай жаңа қала Астанаға келіп енді соған үйренісу осы қалаға қиын болған жоқ па? Қайтадан 3 жылдан кейін мәселен сіз ауылда өткізген екесіз. Иә, мен негізі 4 жыл бұрын көшіп келдім осы Астанаға. Сол кезде мен өзім қарасам, мен өзім ауылдың баласы деп қарадым. Қазақша сөйлеймін, орысша сөйлемеймін. Орысша білмейсіз? Орысша білмеймін. Негізі қазақ деген мәдениеті, салт-дәстүрі мен ауылда сияқтымын. Адам келсе, отыр, чай іш, мынандай негізі. Ана жақта Алматы облысы ауыл екен сияқты. Бірақ осы жерде салт-дәстүрі кішкене басқаша. Ана жақта мысалы Алматы облысы ауылда, әсіресе ауылда
7'de şakırsan, 7 jarım 8'de kiluğu durus ekin. Keşip kiluğu kerek. Keşip kiluğu kerek. Ol negizi Голландияны мәдениеті 7 шақырса, 7-15 қалғанда уже келу болу керек. 7-десін болу керексін. О жерде мен негізі үйреніп алдым кішіні кешіп келу. Қайта қасына келгенше мен қайтадан үйрену керек уақытта келіндер. Себебі ол жерде уақытпен жүреді. Сол кезде негізі қиналдым. Әсіресе қиналдым деген әрине тіл жарына. Ол жерде Астанада көп үйіп жатыр, құдайға шүкір, қазақ тілі. Бірақ көп адамдар да олды әлі білмейді, әлі сөйлей алмайды. И сол жарынан менде қазір кішкене орысша сөйлеймін былай. Керектігі нәрсе айтып аламын. Ал енді осы алғашқы келген күндеріңізде Астанаға жаңағы түсініспегендей жағдайлар болды ма мына? Мәселен, басқа адамдармен де көшеде жүргенде, дүкенге барғанда. Иә, ол деген қызық негізі бірінші рет келгенде, ол 2009 жылда бір жұмыспен. Сол кезде мен республика, ну, былай біз өзіңге қасында жүрдік, республика бірдеңке, республика бай или бір көшесі керек. Сол кезде мен уже біліп алдым, а мынау жерде көбісі орысша сөйлейді, сол мен бір қазақ табу керек қазақша сөйлеу үшін. Себебі енді мен... Қазақтан тауып сұрау керек дейсіз ғой, көшеде. Тауыптым, сұрау керек екен. Сосын бір қазақ атасы көрдім. Оған барып, аға, маған республика көшесі қайда екен түсіндіріп айтшы деп, айтыңызшы деп. Ол маған қарап, чотта вот, почему ты казахский раф говорит, вот давайте... Түсінген жоқсыз дейсіз. Түсінген жоқсын, орысша давайте, на русском. И ой, бай, маған қиналдым сол кезде. Сол кезде мен сөйлей алмаппын. Жалпы өзіңіздің көзқарасыңыз, енді біз қазақ елі көп жылдар бері жаңағы Кеңес империясының құрамында болдық, баяғы Кеңес империясының. Соған да байланысты енді ол тарих туралы айтпай қойық. Дегенмен болған оқиға. Осыған қатысты енді көзқарасыңыз қандай сіздің мына? Біздің жаңағы көптеген қандастарымыздың өз тілін білмейтініне қатысты көзқарасыңыз. Ол деген өзім көзқарасым, мысалы, кейбір адамдар маған кішіні қызық қарайды, мен қазақша сөйлеймін, орысша сөйлей алмаймын. И адамдар мысалы маған не үшін сен орысша сөйлемейсің, не үшін қазақша деген. Ренжиді дейсің ғой. Ренжиді кішіне. Бірақ мен ойымша біз бір-бірінің ренжімеу керек. Мен де ренжімеймін, егер мысалы бір адам бір орыс или бір қазақ тапсам, ол қазақша сөйлемейді. Ол деген ол біздің тарихи. Ол жерде мынандай заман болған, оны біз мысалы бүркеннің бүркендігін ауыстыру алмаймыз. Біз негізі кешпейілмен бір бірімізге ақырындап көмектесуіміз керек. И сол үшін де мысалы мен мынандай клубтарды, тобыларды жақсы көремін. Ялма келіндер, біз саған көмектесеміз сөйлеуге. Ол деген ол өте жақсы. И біз негізі менің ойымша біз бір бірімізге орысау не үшін орысша сөйлемейсің, не үшін қазақша сөйлемейсің деген ондай нәрсе болмау керек. Натан, енді хабарымыздың уақыты сусып өтіп жатыр. Сізден сұрағым келіп тұрғаны осы қазақ тілін үйреніп жүрген азаматтарға сіздің берер қандай ақыл кеңестеріңіз бар? Былай егер үйренсең, ары қарай тұрысыңдар. Және қасы егер мысалы үйренсең, онда қасында мысалы көмектесетін адамдарды табуға болады. Мүмкіндік көп. И соған арқылы мысалы ол біріншіден ол өте қызық болады. Себебі адамдармен ол өте жақсы. Жалпы қазақ тілі үйренуге оңай ма, жоқ әлде қиын тіл ме? Қиын. Басқа тілдермен салыстырғанда. Жоқ, қиын тіл негізі. Сәл қиындау дейсіз ғой, иә? Ол жеңіл емес. Және сол үшін айтамын, мысалы өзі мен өзім қазақша үйренемін деген бір кітаппен отырсаң немесе бір теледидар программасымен отырсаң ол мүмкін емес. Сен шынымен қосымша мысалы жан жақтан адамдармен бірге үйрету болады. Жақсы, Натан, сізге осы уақыт тауып біздің хабарымызға қатысқаныңызға алғыс айтамыз. Мына қазақта жақсы сөз бар, тілі жоқ халық балық, тілі жоқ халық жаңағыдай іргелі халық деген. Сондықтан осы сіздің де біздің жаңағы тілімізді үйреніп, тіл үйренем деп жүрген бауырларымызға көрсетіп жүрген үлгіңіз осындай
үлгіңіз жарқын болсын деген тілек білдіреміз. Рахмет шақырғандарыңа, рахмет. Қадірменді телекөрермен қауым, осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.